біз салып жатқан көпір толық аяқталмай жатып, әскери техникаларға өткелден өту керек болды. Соңғы мүмкіндік осы болып тұр. Біз өзіміз салған көпірге барынша сенуге тырыстық. Сыбырлап қана шыда, шыда деп демеп қоямыз. Көпіріміз көпке шыдап берді. Арғы жағалауға аман өткен әскери техника мен жауынгерлерге қарап тұрып, көзімізге жас келді. Қыл көпірден өткізгендей қатты қуанғанымыз әлі де көз алдымда. Өткел шыдамай құлағанда көп шығын болар еді. Сәмен Құрманәлиев, Қатардағы жауынгер. Әке 1942 жылы 10 қыркүйекте Шаян аудандық әскери комиссариатынан соғысқа аттанады. 1942 жылдың қараша айында Сталинград майданында алғашқы понтон көпір бригадалары құрыла бастайды. Арнайы жасақтың мақсаты канал, өзен мен көлдер сияқты ірісу нысандар үстімен әскери құрам және техниканы өткізетін уақытша көпірлер салу. Әкем осындай 12-ші әскери понтон көпір батальонының құрамында жеңісті жақындатуға атсалысады. Ленинград майданынан бастап, 1-ші Украина майданына дейінгі даңқты шайқас жолынан өтіп, интернационал батальонының құрамындағы 92-ші бөлімде Жапон соғысына да қатысқан. Отан қорғау жолындағы ерен еңбегі мен ерлігі үшін Қызыл жұлдыз орденімен, Жапонияны жеңгені үшін және Германиядағы жеңісі үшін медальдармен марапатталған. Оң иығынан жарақат алған әкем жеңіс күнін майдандастармен бірге қарсы алып, елге 1947 жылы оралады. Бүгінде 103 жасқа келген тыл ардагері болған орынбасар анамызбен екі ұл, екі қыз тәрбиелеп өсірді. Біз әкемізді қашанда мақтан тұтамыз. Ерліктері есімізде, жақсылықтары жадымызда. Нұргүл Құрманәлиева, Сәмен Құрманәлиевтің қызы, Түркістан облысы, Бәйдібек ауданы, Шаян ауылы.